нанотехнология кіріс пәні бойынша 4-ші дәріс тақырыбы электрондық микроскопия. Қарастырылатын сұрақтар: айырудың дифракциялық шегі, электрондық өтілу микроскопиясы, сканерлеу электрондық микроскопиясы. Адамның көзі 25 сантиметр қашықтықта 0,11 мм шамалас объектісін көреді. Одан ұсақ объектілерді көру үшін әр түрлі оптикалық аспаптар қолданылады. Лупа, оптикалық микроскоп және тағы басқалар. Қазіргі заманға сәйкес келетін оптикалық микроскоптарда ұлғайтқыш күші 1500 есе дейін барады. Яғни олардың көмегімен 10-7 дәрежедегі метр шамалас өлшемді объектілерді айыруға болады. Оптикалық микроскоптардың айыру қабілеттілігін әрі қарай арттыру үшін бірқатар күрделі мәселелерді шешу керек. 19-шы ғасырдың 70-ші жылдары Реле анықтаған айырудың дифракциялық шегі деп аталатын мәселенің болуы. Арақашықтық мына шамадан төмен объектілерді айырып көруге болмайды. D тең болады 0,161 көбейтілген лямбда бөлінген n. Мұнда лямбда деп тұрғаныңыз бұл жарық толқынның ұзындығы, n бұл ортаның сыну көрсеткіші. Оптикалық диапазон көз көретін жарық 400 нанометрден күлгін сәулелер 800 нанометрге дейін қызыл сәулелер аралықта болады. Сонымен ең күшті микроскоппен 200 нанометрден кіші объектілерді көруге болмайды. Бұл диапазонда 100-дік және 1000-дік нанометр өлшемді тірі клеткалар орналасады. Ал өлшем нанометрдің бірнеше 10-дік бөлігін құрайтын атомдарды оптикалық микроскопта бір-бірінен ажыратылмайды. Ажырату үшін сәуленің толқын ұзындығын 1000 есе азайту керек. Электрондық микроскопия әдістері. Электрондық микроскоп ажырату қабілетті жарық толқынның ұзындығын атомға өлшемдер дәлірек айтқанда 0,115 нанометр шамадағы жазықтық аралық қашықтыққа дейін кеңейтті. Электростатикалық және электромагнит линзаларының көмегімен электрондар шоғын фокустауының алғашқы тәжірибелері 20-шы ғасырдың 20-шы жылдары өткізілді. Ең алғашқы электрондық микроскоп Руска Берлинде құрастырған. Оның өту микроскоп ұнтақтарды, жұқа ұлпаларды және қиықты зерттеуге арналған. Шағылу электрондық микроскоптар 2-ші дүниежүзілік соғыстан кейін пайда болған. Кейінірек оларды орнын микроталдау құралдары бар растерлік сканерлеу электрондық микроскоптар басым алды. Ең алғашқы өту электрондық микроскоптарда субмикрондық ажырату қабілеті болды. Алғашқы растерлік микроскоптар Ұлыбританияда жасалынды, ал алғашқы микроқұрылымдық зерттеулер Францияда өткізілді. Электрондық микроскоптардың ажырату қабілетін шектейтін факторлары талқылайық. Ол үшін электрондар шоғының, фокустаудың негізгі принциптерін сипаттаймыз. Содан соң өту және растерлік электрондық микроскопия әдістеріне қойылатын шарттарды салыстырамыз және үлгілерді дайындау процедурасы мен қос аспаппен алынған кескіндерді талқылаймыз. Өту электрондық микроскопы үшін өту жарықты оптикалық микроскопқа ұқсайды, бірақ оның конструкциясы бірінші суретте. Оптикалық микроскопына керісінше жасалған. Мұнда жарық көзінің орнына электрондар көзі 100-400 килоэлектрон энергиялы қолданылады. Жарық көзі. Және ол микроскоп бағанасынан жоғары жағында, ал тіркеу жүйесі төменде орналасады. Оптикалық микроскопта керісінше. Ауада электрондардың еркін жылуы өте аз болады, сондықтан микроскоп колоннасында вакуум болу қажет. Шоқ әсерінен үлгінің ластануы, күйіп кетуі, оның беттігінде көміртек қабатының пайда болуы маңызды мәселе болып табылады. Бұл микроскоптың жұмыс уақыты мен ажырату қабілетін шектейді. Әдетте вакуумның дәрежесі кемінде 10-6 дәрежеде тор болу керек. Өте жоғары үлкейту 10-7 дәрежедегі тор вакуумды қажет етеді. Және де үлгіні ластындырмау үшін криогендік салқындату жасау керек. Растерлік электрондық микроскопта да жоғары энергиялық электрондар көзі мен конденсатор жүйесі бар. Мұнда үлгі беттігін электрондар шоғымен сканерлеу мүмкіндік беретін қосымша электромагниттік басқару линзасы қолданылады.
Ірі микроскоптағы басқару линзасы өту электронды микроскоптағы объективке ұқсас функциясымен орындайды. Сондықтан ол микроскоптың қорытқы ажырату қабілетін анықтайды. Бірақ та растрлік микроскопта басқару линзасы үлгінің үстіне орналасады және сигналды жинақтауға ешқандай қатысы жоқ. Алғашқы электрондардың үлгімен әрекеттесу нәтижесінде пайда болатын екінші реттік электрондар РМ микроскопта кескінді қалыптастырады. Мұнда серпінді шағылған электрондардың сигналы елеулі болады. Өту микроскопта қарағанда растрлік микроскопта алғашқы электрондардың энергиясы айтарлықтай төмен болады. Әдетте ол 5-тен 30 кило электрон вольтқа құрайды, кейбір жағдайларда оны 200 электрон вольтқа дейін төмендетеді. РМ микроскопта үлгі беттігін электрондар шоғымен сканерлеп кескінді алады. Екінші сурет. Сигнал жинақталады, күшейтіледі және өңделеді. Содан соң монитордың экранына шығарылады. Бұл видеокамераның жұмысын ұқсайды. Мұнда фокусталған кескін электрондар шоғымен сканерленеді, модельденген сигнал жіберіледі, жазылады да телеэкранға көрсетіледі. Үлгі беттігімен әрекеттесу нәтижесінде сигналдардың кең диапазоны шығарылады. Сипаттамалық рентген сәулелері, көрінетін жарықтың аумағындағы катодты люминесценциясы, үлгінің индуцияланған электртоғы және серпімді шағылған электрондар. Сипаттамалық рентген сәулелері атомдардың ішкі қабықшаларын электрондар шығарып алғанда шығарылады. Аталған катодтық люминесценция валенттік электрондардың қозуына байланысты. Екінші суретте растрлік микроскоптың схемасы көрсетілген. Алғашқы шокпен үлгіден шығарылған төмен энергиялы екінші реттік электрондардың сигналы кескінді алуға жиі қолданылады. Алғашқы шок соққан шектеулі локальдірілген аймақтан үлкен мөлшерде екінші реттік электрондар шығарылады. Оларды жинақтау, күшейту және кескінді алу үшін мәселеге айналмайды. Кескіннің ажыратылуы алғашқы шоктың диаметрімен шектеледі. Өту және растрлік электрон микроскоптардың жұмыс істеу принциптерін негізгі айырмашылығы мәліметтерді жинау мен кескінді қалыптастыру әдісіне байланысты. Оптикалық микроскопты сияқты өту электрондық микроскопта мәліметтер үзіліссіз барлық зерттелінетін аймақтан жиналады. Ал үлкейтілген кескін линзалар көмегімен фокусталады. Басқаша айтқанда, кескіннің барлық нүктелерінен мәліметтер бір мезетте алынады. Растрлік электрон микроскопта мәліметтер алғашқы шоктың қозғалуына байланысты. Тізбекті әр нүкте үшін жиналады. Әр нүктеден статистикалық мағынасы бар сигналды алу үшін уақыт керек. Әр нүктедегі сигналдың статистикалық мағынасын болдыруына сканерлеу жылдамдығы аса үлкен болмау керек. Ал кескінді қалыптастыру уақыт сканерлеу жылдамдығы мен нүктелер санымен шектеледі. Сонымен электрондық микроскоптардың айырмашылығы барлық аймақпен қалыптастырылатын оптикалық кескіні мен нүктеден нүктеге тізбекте салынатын растрлік кескіннің айырмашылығында. Өту электрондық микроскопиясы. Өту электрондық микроскопиясы үшін үлгілерді дайындаудың сапасы маңызды мәселе болып табылады. Өту электрондық микроскоптағы жұмыс үш негізгі сатыдан тұрады. Үлгіні дайындау, эксперименттік жұмыс және алынған нәтижелерді интерпретациялау. Үлгіні дайындаудың бірнеше әдістері бар. Жақсы қондырғылар болған жағдайда жұқа ұлпаны кез келген техникалық материалдан дайындауға болады. Екінші жағынан, дұрыс дайындалмаған үлгінің зерттеулеріне уақытты жұмсау керек емес. Шығыршық материалдан жұқа үлгілерді алу әдістерін қарастырайық. Кез келген материалда электрондық микроскоп үшін дайындаудың ерекшелігі бар екендігін практикада мәлім. Механикалық өңдеу. Өту электрондық микроскопия әдісімен зерттеуге арналған үлгі 3 мм диаметрлі және 100-деген микрометр қалыңдығы бар дискіден дайындалады. Мұндай дискіні металдық фольгадан немесе морт керамикадан қиып алынады және 3-ші суретте көрсетілгендей шығыршық материалдан жонып алынады. Жағдайлардың барлығында микро жарылуды болдырмау керек және үлгінің жазық беттігін сақтау қажет. Келесі мәселе ыспалау мен жылтырату арқылы дискінің қалыңдығын азайту. Ыспалаудың тиімді тәсілдің таңдауы материалдардың қатқылығымен, серпімділік модулімен, қаттылығымен және илемділігімен анықталады.
Илемді металдар, морт керамикалар мен қатты қорытпаларының жылтырату әртүрлі болады. Үлгінің қалдығын азайту 3 механикалық тәсілі бар. Біріншісі, қатқыл төсеніш пен үлгіні жабыстыруға арналған кристалдық балауызды пайдаланып, жазық дискті бір немесе екі жағынан жону керек. Үлгіні жабыстыру үшін балауыздың қыздырылған төсенішке ертеді. Үлгінің қалындығын азайғанда ыспалаушы бөлшектердің өлшемдерін азайтады. Әдетте үлгінің қалындығы 100 микрометрін төмен болғанда субмикрондық алмаз бөлшектер қолданылады. Үлгіні төсеніштен алғанда оның қисық қылатын қалдық көрнеулерді болдырмау бұл ең басты мәселе болып табылады. Екінші тәсіл, қалындығын 100 микрометрін дейін азайтқаны үлгіні төсенішті бекітеді және ортасында аймақты дискімен жонады. Төртінші сурет. Сол кезде жылтыратушы бөлшектер айналады және үлгі мен дискінің түйісу аймағында тізбектеп материалды кеседі. Мұндай әдіспен қатты және морт материалдардың орталық аймақтарының қалындығын 20 микрометрге дейін азайтады. Бұл әдіс үлгінің қисаюын болдырмайды, себебі қалың болып табылатын үлгінің шет жағы майысуды шектейтін рамка рөлін атқарады. Кейбір жағдайларда ортасы жұқарған үлгінің орнына сына тәрізді үлгіні пайдалануға дұрыстау болады. Мысалы, фазалық аралық аймақтың микроқұрылымының зерттеуге қажет болғанда фаза шекарасы үлгінің беттігіне параллель орналасса, мұндай әдіспен үлгінің дайындау керек. Жұқа көпқабатты құрылымдарды, жартылай өткізгіш құрылғылар мен композиттік материалдарды зерттегенде мұндай пішінді үлгіні алу тиімді болады. Үлгінің сына тәрізді пішіні мұндай материалдың кез келген қабатының микроқұрылымын зерттеуге мүмкіндік береді. Өңдеу үшін үлгі қатты төсенішті бекітіледі, сынаның бұрышы 10 градустан аспайды. Электрохимиялық улау. Механикалық өңдеу кезінде бетке жақын аймақта пластикалық ығысу немесе микрожарылу текті құрылымның бұзылуы пайда болуы мүмкін. Өткізгіш металдан жасалған үлгінің қалындығын электр жылтыратты еріткішке химиялық немесе электрохимиялық ерітумен азайтуға болады. Өңделетін аймақ шағын болғандықтан жұқа үлгілердің өңдеу параметрлерінде макро үлгілерден елеулі айырмашылығы бар. Жұқа үлгілер үшін токтың жоғары тығыздығын алуға болады. Материалдың суыту мәселесін шешу үшін химиялық реакцияны еріткіштің ағыншасында өткізуге болады және де дискінің өңдеуін қос жақтан жасауға болады. 5-ші сурет. Материалды ағыншада жылтырату процесі ерітіннің құрамы мен температурасына және ток тығыздығына байланысты. Дискте көзбен көрінетін тесік пайда болғанда жылтырату тоқтатылады. Шай кептіргеннен кейін үлгі микроскопта орналастырады. Орталық саңылаудың айналасындағы аймақтар мөлдір болу керек. Диаметр 50-ден 200 нанометрге дейін. Зерттеуге арналған аймақтар шағын болғанда олау ұзақ уақыт алады. Анық аймақтарды алу үшін ток тығыздығын реттеу немесе ластанған және қызған жылтырату ерітіндіні алмастыру керек. Иондық улау. Бұл әдіспен 1953 жылы француз Рамон Кастин иленді металдық жұқа ұлпаларын алды. Ол алюминий фольгасының қалындығын азайту үшін инертті газдың жоғары энергиялық иондарын қолданды. Сол кезеңдерде электрохимиялық жылтырату әдістері басым болғандықтан бұл әдіс қолданбаған. Кейінірек өту электрондық микроскопиясында үлгілерді дайындау кезінде атомдардың беттік қабаттарын алу мәселесі туындағанда осы әдісте кеңінен пайдаланды. Иондық улау атқылау әдісінде келесі артықшылықтар бар. Біріншіден, иондық улау газды фазалық процесс болып табылады. Бұл процесс төмен қысымда өткізіледі. Сол кезде беттіктің ластану дәрежесін бақылау қиындыққа түспейді. Екінші, электрохимиялық әдістерін қолдану тек өткізгіш металдармен шектеледі. Иондық улау әдісімен ток өткізбейтін материалды да өңделеді. Үшіншісі, иондық улау материалдарының беттік радиациялық бұзылуына әкелуі мүмкін. Бұзылу дәрежесінің процесін параметрлерін таңдауымен азайтуға болады. Төртіншісі, иондық улау алдында өткізілген электр жылтырату кезінде
беттікке пайда болған тотық қабаттарды кетіруге мүмкіндік береді. Процесс төмен температурда жүргізілетіндіктен беттік диффузия болмайды, яғни беттіктің құрамы өзгермейді. Бесіншісі. Иондық улаумен төсенішке қабат-қабатымен қондырылған көп қабатты материалдарды қабаттарға перпендикуляр жазықтықта өңдеуге болады. Химиялық улаудың стандарт әдістерінде мұндай мүмкіншілік жоқ. Алтыншысы. Иондық улау әдісімен 1 микрометрден төмен өлшемді аймақтарды өңдеуге болады. Химиялық әдістерде мұндай мүмкіндігі жоқ. Иондық улауды жұқа ұлпаларды алу кезінде пайдалану тиімді. Бірақ бұл әдісте кемшіліктер де бар. Егер иондар шоуы үлгі беттігіне перпендикуляр болса, және иондар мен өңделетін материалдың атомдарын атомдық салмақтары жақын болса, улаудың жылдамдығы максимал мәнге ие. Иондар шоуында импульс болғандықтан 90 градус бұрышта беттік қабатына микро бұзылу максимал болады. Иондар мен өңделетін беттік арасында химиялық әрекеттесу болдырмау үшін шоқ ретінде тек инертті газдардың көбісінде аргонның иондары қолданылады. Иондар энергиясын көбейтіп, улау жылдамдығын арттыруға болады. Бірақ бұл жолы иондар материалға енеді және бұзылған беттік қабаты қалыптастырылады. Практикада иондар энергиясы бірнеше кило электрон вольттан аспайды. Сонда ену тереңдігі аса үлкен болмайды және материалды бұзбай иондардың беттікке диффузиясы өтеді. Әдетте иондардың түсу бұрышы 15 градустан төмен және шоқтың энергиясы 5 кило электрон вольттан болғанда улау жылдамдығы сағатына 50 микрометр аспайды. Біртекті өңдеу болу үшін иондармен атқылау кезінде үлгі айналдырылады. Улау жылдамдығын арттыру үшін өңдеудің алғашқы сатында улау қос жақтан 18 градус бұрыштан басталады. Содан соң шоқтың бұрышын сәйкесінше процестің жылдамдығын азайтады. Жазық беттікпен кең аймақта ұлпаның бірдей қалыңдығын алуға мүмкіндік беретін минималды бұрыш иондар шоғының диаметрісімен анықталады. Шоқ бұрышы өте аз болғанда иондар беттікке түспейді, камераның тозаңдылатын материалы беттікке түседі және оны ластайды. Өңдеудің соңғы сатысында шоқтың түсу бұрыштары 2-ден 6 градус құрайды. Үлгі беттігіне саңылау пайда болғанда өңдеу тоқтатылады. Заманауи иондық қондырғыларда өңделетін аймақты жұмыс процесі кезінде қадағалауға болады. Қаптаманы тұндыру. Электронды шоқта электр заряды болғандықтан микроскоптың жұмыс істеу кезінде үлгі зарядталуы мүмкін. Үлгінің заряды үлкен шамаға жеткенде үлгіні электр өткізетін қабатпен қаптау керек. Көміртек аморфты құрылымды мен төмен атомдық нөмірге ие болуы байланысты мұндай қабат ретінде көміртек қабат қолданылады. Бір-біріне тиіп тұрған екі көміртекті іліктен электр тоғын жіберіп қаптаманы алады. Екінші әдісте көміртекті инертті газ иондарымен атқылап көміртекті материалдың тозаңдатуын алуға болады. Кейбір материалдардың қос жағынан қаптау керек болады. Өте жұқа 5-10 нанометр қаптамалар кескінді дұрыс көрінбейді. Реплика әдісі. Өту электронды микроскопта жұқа үлгінің дайындамай, кейбір кезде беттіктің репликасын, ізін жасайды. Растерлік электрондық микроскоп қолданғанда реплика жасау қажет жоқ. Реплика дайындаудың бірқатар себептері бар. Бірінші, үлгінің кесуге болмайды. Сол жағдайда үлгінің кескеннен кейін оны пайдалануға болмайды. Екінші, үлгі беттігінде белгілі фазаларының іздестіргенде. Репликаның беттігі мұндай фазалардың морфологиясын анық көрсетеді және оларды идентификациялауға мүмкіндік береді. Үшінші, химиялық улаумен көп фазалық материалдың бір компонентасының экстракциялауын жасалынады. Бұл компонентті алғашқы материалда қозғамай репликада белгілеп қоюға болады. Таңдалған фазаның химиялық құрамын, кристаллографиялық құрылымын және морфологиясын негізгі материалдан оңашаланған түрде зерттеуге болады. Төртіншісі. Репликаның кескінін растерлік электрондық микроскопты алғашқы беттікпен салыстыруға болады. Мысалы, механикалық қажу кезінде сынау процесінің беттік өзгереді. Реплика көмегімен оның өзгеру динамикасын байқауға болады. Стандарт әдістеме 6-сурет. Иленді полимер көмегімен негативті реплика алуында негізделген.
Реплика эпоксидті шайыр немесе ерткіштің булануға дейін зерттелінетін беттікке бастырылады. Полимерлік ұлпаның жұмсартылған ерткішпен алынады. Кейбір жағдайларда беттіктің ластануын кетіру керек. Ол үшін қортынды реплика алуға дейін беттікті ультрадыбыспен тазартады. Немесе беттік тазартатын репликадан кейін қортынды репликаны алады. Полимерлік реплика қатқаннан кейін оны зерттелінетін үлгіден бөліп алады. Және кескін анық болу үшін ауыр металл мен алтын мен палладий қорытпасы көлеңкірілдендіреді. Таңдалған металдың тамшыларын минимал өлшемді болу керек. Ал электрондардың шашырауы максималды. Әдетте металдың тамшының өлшемі 3 нанометр шамада болады. Металмен көлеңкірілгенде полимерлі репликаға 100-200 нанометр қалындықты көміртекті ұлпаны қындырады. Содан кейін полимерді ерітеді. Көміртекті ұлпаны алғашқы беттіктен полимермен алынған бөлшектермен және металды қабатымен бірге шайып болғаннан кейін жұқа мыстан жасалынған торға ояды да микроскопқа енгізіледі. Растерлік электрондық микроскопия. Бұл әдіс беттіктегі бөлшектер зерттеуге арналған электрондар шоғы магниттік линзалармен сығылып, жіңішке 1-10 мм зондқа айналады. Зонд объекті бойымен 1 нүктеден 2-3 нүктеге қозғалады, яғни беттікті сканерлейді. Сәулелер тіркеледі, және электр сигналдар түсіріледі. Алынған сигналдарды күшейтіледі, және электрон сәулелер түтікшеге жіберіледі. Ұқсас жағдай телевизордың кинескопында болады. Әдістің айырмашылығы – жоғары ақпараттылығы, ал негізгі кемшілігі – өлшеу процесінің ұзақтығы. Жайманың қызылдамдығы шағын болғанда микроскоптың ажырату қабілеті жоғары болады. Сөйлендіру кезінде бөлшектердің агрегациясы пайда болуы мүмкін. Растерлік сканерлі электрондық микроскоптың конструкциясы өту электрондық микроскоп конструкциясына ұқсайды. Растерлік электромикроскопында электрондар шоғы зерттелінетін объектінің беттігін толығымен сәулелендірмейді, ол тек қана белгілі нүктеде тоғысталады. Яғни ауытқушы жүйе арқылы беттікті сканерлейді. Бұл сканерлеу микроскоптың принципті айырмашылығы болып табылады. Беттіктен шағылысқан электрондар детектормен тіркеледі, сонда беттік құрылымы туралы мәліметтер алуға мүмкіндік пайда болады. 7-ші сурет. Бұл жағдайда кескінді құрастыруға қатысатын электрондар зерттелінетін үлгіден өтпейді, сондықтан үлгі қалыңдығына шектеулер қойылмайды. Және оның дайындалу процедурасы жеңілдейді. Бұдан басқа, қондырғының ішінде жоғары вакуум жасауға қажеттілігі жоқ, сонда микроскоптың конструкциясы жеңілдіктер енгізіледі. Растерлік электрон микроскоптың схемасын Кноль 1935 жылы ұсынған, 1936 жылы фон Арденне алғашқы қондырғын жасап шығарған. Бірақ әртүрлі техникалық себептерден растерлік электромикроскопиясы 20-шы ғасырдың 60-шы жылдары өркендеді. Мұндай принципте телевизор экранында кескін құрастыруы растер негізделген. Өту электрон микроскоптардың айыру қабілеттілігі 0,5 нанометрге дейін жетеді. Ал растерлік электрон микроскопта айыру қабілеттілігі осы шамаға жақындады, және қазіргі таңда 0,2 нанометрге тең. Өту электрондық микроскоптан айыру қабілеттілігі біз жаңа айтып кеттік 0,5 нанометрге дейін жетеді. Сканерлеу электрондық микроскоппен алынатын кескін көзбен көрінетін өте жақын. Оның себебі микроскоптың айқындылығының тереңдігі көлденең бағытта оның ажыратуынан едәуір үлкен. Мұндай қасиет адамның көзінде де бар. Оптикалық немесе өту электрондық микроскоптарда кескін жазықтық болады. Ал растерлік микроскопта алынатын кескін таушықтар мен перпендикуляр тереңдеулерге жарық пен көлеңкенің комбинациясы болып табылады. 8-ші сурет. Растерлік электрондық микроскоппен алынған кескіннің жоғары сапасы және айқындықтың үлкен тереңдігі бұл әдістің ғылым мен техникада барлық салаларында кеңінен таралуына келді. Жоғары энергиялы электрон қатты денемен әрекеттескенде серпімді және серпімсіз шашырайды. Мұндай әрекеттесуді қорытынды нәтижесінде электронның энергиясы К көбейтілген Т жылылық энергияның деңгейіне азаюына әкеледі. Шоқты
фокустау, немесе тоғыстау. Растерлік электрондық микроскопта үлгі беттігіне электрондық шоқты фокустайтын және бағыттайтын басқару линзасы өту электрондық микроскопта объективтің линзасына ұқсас. Кейбір мағнада растерлік электрондық микроскопты геометрик схемасы өту микроскоп схемасына кері деуге болады. Мысалы, электрондар көзі өту микроскопта кескін алынатын жерде орналасады, конденсар шоқты кішірейтеді, кескінді ұлғайын орнына, ал басқару линзасы өту микроскопта электрондар көзі орналасатын жерде шоқты қалыптастырады. Бұған қоса, электрондар шоғы көздің кішірейтілген кескіні болып көрінеді. Электрондар шоғын белгілі бір деңгейден кішірейтуге мүмкіндік бермейтін үш шектеулер бар. Бірінші шектеу – басқару линзаның сфералық және хроматтық аберрациясы, сфералық аберрация басым болады. Екінші шектеу – ток шамасы тұрақты болғанда электрондардың кулондық тебілуінің себебінен шоқты белгілі бір өлшеммен кішірейтуге болмайды. Үшінші шектеу – басқару линзаның полюстарының артында үрлердің орналастыру үшін орын қалдыру керек, шамамен 20-100 нанометр диаметрлі. Практикада шоқтың минимал өлшемі оның ток шамасымен шектеледі. Шоқтың тоғы оның диаметрінің үшінші дәрежесіне пропорционал болады. Сондықтан шоқтың қалындығы азайғанда оның тоғы тез төмендейді. Электрондар шоғы мен үлгі арасында қашықтық шоқтың минимал өлшемінен шектейтін маңызды факторларына жатады. Аспаптың қажетті ажыратуынан шоқтың диаметрінің сфералық аберрациясының рауалы шамасы анықтайды. Ал одан максимал жұмыс қашықта белгілейді. Электрондардың эмиссиялы өрістік көздердің қолдану көздердің өлшем айқын азайтуына және тоғын тұғызығына 4 есе артуына келеді. Бұл шоқтың диаметрін азайтуға, ажыратуды жақсартуға және шоқтың төмен энергиялы пайдалануға мүмкіндік берді. Соның нәтижесінде 200 электронвольт энергиялы шоқ үшін 2 нанометрлі ажырату алынады. Салыстырайық, бұған дейін 5 кило электрон вольт энергиялы шоқтар үшін 20 нанометр объектілерді рентген микроскоп көмегімен ажырату қиындыққа түсетін еді. Айтарлықтай, осы микроскоптың ажырату қабілетіне тек қана аспаптың өзі емес объектте байланысты. Мысалы, полимерлік объектілердің ажыратуы 50-100 күйіп кетуімен шектеледі. Шоқтың қимасы бойынша электрондардың үлестіруі және шоқтағы токтың тұрақтылығы да маңызды. Шоқтың диаметрі максималды мәнге қарағанда ток тығыздығы 2 есе азаятындағы үлестірімнің ені ретінде анықталады. Бірақ та электрондар үлестірімінде шоқ өсінен бірнеше микрометрге дейін баратын ұзын құйрығы бар. Жағдайлардың көбісінде бұл ескерілмейді. Фазалық шекара құрамының сандық талдауын жасағанда рентген сигналынан алынатын ақпаратта бұл құйрық әсер етуі мүмкін. Сканерлеу жүйесі шамалы тоқтайды. Үлгі беттігін шоқпен сканерлеп және алынған сигналдар жинақтап кескін алынады. Мәліметтердің алу жылдамдығы шоқтың тоғымен, сигналдық жинақтау тиімділігімен және сканерлеу жылдамдығымен шектеледі. Әлсіз сигналдар баяу сканерлеуді қажет етеді. Мысалы, сипаттамалық рентген сигналды тіркегенде әрекеттесудің көлденеу қимасы мен мәліметтерді жинау тиімділігі аз болады. Сонда шектік ажырату статистика жағынан ақиқат сигналды алуымен анықталады. Бұл жағдайда талдаудың дәлелдігіне шоқтың ток тұрақтылығы әсер етеді. Серпімсіз шашырау мен энергияның жұтылуы. Электрондардың серпімсіз шашырау процесін Монте-Карло әдісімен модельдеуге болады. Ол үшін кристалдық тордың анизотропиясы мен кейбір кристаллографиялық бағыттарда каналдау процестері ескерілмейді. Кейде соқтығыстарда электрон кристалда ретсіз қозғалады және жол ұзындығы артқанда энергияның шығындары өседі. 9-шы сурет. Бұл жағдайда электрон қозғалыс траекториясын дәл анықтауға келмейді, бірақ электронның ену тереңдігі мен оның қозғалу аймағының шекарасын шектеу конвертін сипаттайтын ұзындықтың қос сынық параметрін енгізіп өлшеуге болады. Еркін жолдың x-д ұзындығы бұл электронның ену тереңдігі. Оған жеткенде электрон үш бағытта бірдей ықтималдықпен қозғалады. x-д аз тереңдіктерге электрон алғашқы өсі бойымен қозғалуы басқа баттар қарғанда басым болады. Ену тереңдігі деп электронның энергиясы катай жылылық деңгейге дейін азайғандағы
XR деңгейге айтады. Нысананың Z атомдық нөмірі артқанда және шоқтың E0 энергиясы азайғанда XD және XR азаяды. Айтарлықтай, бұл параметрлердің энергияның тәуелділігі жатық болады. Шектейтін конверттің пішіні атомдық нөмірлерге тәуелді. Оны шектейтін конверттің көлденінің өлшемі XR-XD тең екенін және ену XR тереңдіктің еркін жолдарын жолдың XD ұзындығына қарағанда Z өзгеруінің сезгіштігі аздау болуы түсіндіріледі. Бұл эффектілер схема түрінде 9-Г суретте көрсетілген. Шағылысқан электрондар. Кейбір электрондар 90 градустан үлкен бұрышқа шашырайды және материалдың шығып кетуін мүмкін. Шағылысқан электрондардың R үлесі материалдың атомдық нөміріне тәуелді және шоқ энергиясынан тәуелсіз болады. Электрондар кері қарай беттік қабатқа шағылысады. Осы қабаттың қалыңдығы шамамен еркін жүру жолдың ұзындығына тең. Бұл аймақтың радиусы электрондардың толық ену тереңдігінен анағұрлым төмен болатын еркін жүру жолдың ұзындығына жақын. Шағылысқан электрондардың орташа энергиясы алғашқы шоқтың энергиясынан төмен. Электрондар басқару линзаның полюстары жақын орналасқан сақиналы детекторымен қабылданады. Оларды тіркеуінің тиімділігі жоғары, бірақ шағылысқан электрондардың саны алғашқы шоқтағы электрондардың санынан аз үлесін құрайды. Екінші реттік электрондар. Электрондар шоғымен материалдарды сәулелендіргенде пайда болатын электр тоғы негізінде үлгі беттігін екінші реттік электрондардың эмиссиясымен анықталады. Екінші реттік электрондардың эмиссия коэффициенті 1-200-ге дейін К дегеніз бұл алғашқы бір электронның материал беттігінен шығарылған электрондар саны. Әдетте екінші реттік электрондардың энергиясы 10-50 электрон вольтқа тең, кейбір жағдайда оның шамасы 200 электрон вольтқа жетеді. Сол себептен екінші реттік электрондар басқару тормен жапқыш кернеумен ауытқу алады және өте жоғары тиімділік дәрежесімен 100%-ға жақын жинақталады. Екінші реттік электрондардың кинетикалық энергиясының төмен болуы олардың еркін жүру жолының ұзындығын шектейді. Олар беттікке жақындағанда 1-2 нанометр қашықтыққа үлгіден ұшып шығуы мүмкін. Сондықтан екінші реттік электрондардың сигналын пайдаланғанда микроскоптың ажырату қабілеті шоқтағы электрондардың шашырауымен емес, тек алғашқы шоқтың диаметрімен анықталады. Екінші реттік эмиссия әсер ететін факторлар. Бірінші фактор – шығу жұмысы. Материалдан ұшып шығу үшін ферми деңгейінде орналасқан электронға қажетті энергия. Шығу жұмысы бірнеше электрон вольтқа тең, ол беттіктің құрамы мен құрылымына атомдардың жинақталуына тәуелді. Шығу жұмысы беттікке адсорбцияланған атомдармен ластайтын ұлпаның болуына байланысты. Екінші фактор – шоқтың энергиясы мен қарқындылығы. Алғашқы электронның энергиясының әртүрлі артуы екінші реттік электрондардың санын көбеюіне әкелу керек. Бірақ сол кезде беттікке жақын аймақта энергияның шығындары азаяды және беттікке шығатын екінші реттік электрондардың саны азаяды. Екінші жағынан екінші реттік электрондардың саны алғашқы шоқтың тоғына тура пропорционал болады. Үшінші фактор – үлгінің тығыздығы. Материал тығыздығының екінші реттік электрондардың эмиссия коэффициентіне әсер онша көп емес. Ауыр материалдарда еркін жүру жолдың ұзындығы да аз болғандықтан беттік аймақта энергияның шығындары жоғары болады да электрондар санының көбеюіне әкеледі. Төртіншісі беттіктің топографиясы. Электронды үдетуші электрөгеріске түсіп анодпен бір түзу бойымен орналасса да анодқа жетеді. 10-ші сурет. Ұсынылатын әдебиеттер тізімі мәжеде көрсетілген.